Шымкентте полицейлер жүргізушіні әйнек күңгірттегішін алып тастауға мәжбүрледі. Абай көшесінің бойындағы аумақта патрульдеу кезінде полиция қызметкерлері Toyota Camry көлігін тоқтатты. Көліктің екі бүйір әйнегімен алдыңғы әйнегі қараңғыланған. Алғашында жүргізуші күңгірттегішті сол жерде алып тастау талаптарын орындаудан бас тартқан. Алайда содан кейін ол терезелердегі күңгірттегішті алып тастаған жүргізушіге қатысты әкімшілік хаттама толтырылды. Ол бойынша 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл қарастырылған жүргізуші бұл шешіммен келіспейтінін айтып, оған қарсы шығуға дайын екенін жеткізді. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері құқық қорғау органдарымен бірлесе отырып Шымкент қаласының базарлары мен сауда үйлерінде пиротехникалық бұйымдарды сату ережелерінің сақталуын бақылауда. Рейдтер 20 желтоқсанда басталып 2023 жылдың 3 қаңтарына дейін жалғасады. Базарлар, дүкендер, көтерме қоймалар тексеруден өтеді. Полицейлер рейд барысында сертификатсыз сатылып жатқан пиротехникалық заттарды анықтайды. Олар кәсіпкерлердің пиротехникалық бұйымдарды қалай сатып алатынын, тасымалдайтынын және сақтайтынын тексереді. Полиция департаментінің қызметкерлерімен 12 әкімшілік хаттама толтырылып, 918.900 теңге айыппұл салынды. Заңсыз саудаға шығарылған 90 келі пиротехникалық бұйымдар тәркіленді. Запрещен также применять фейерверки в 50 метров от зданий и сооружений, под деревьями, ветреную погоду. Соблюдать меры пожарной безопасности, необходимые при использовании пиротехники и установке новогодних елки. В настоящее время роздано более 10 тысяч агитационных мероприятий, которые агитируют правила пользования и меры предосторожности при новогодних мероприятиях. Сатушылардың бейғамдығы қайғылы жағдайға келуі мүмкін. Сапасыз пиротехника қолда жарылып көшеде немесе үй ішінде өрт туғызуы мүмкін. Шымкентте жүргізуші өз жолағынан бұрылыс жасамай басқа жүргізушілердің жолын жауып тастаған. Заңбұзушылық бейнебақылау камераларына түсіп алған. Аталған факт бойынша Шымкент қалалық полиция департаменті мен бағдаршамның тыйым салынған белгісіне жүру және жол белгілерімен немесе жолдың жүру бөлігін белгілеумен белгіленген талаптарды сақтамау баптары бойынша әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттамалар толтырылды. Полицейлер асыл тұқымды ит ұрлаған ер адамды анықтады. Жетісай аудандық полиция бөліміне жергілікті тұрғын арызбен жүгінген. Жәбірленушінің айтуынша аулада қарғыбаумен жүрген аңшы ит жоғалып кеткен. Ауыл тұрғыны 3 күн бойы итті өз бетімен іздеп көргенімен нәтиже шықпай полицияға жүгінген.